Армысыздар достар, 2022-23 оқу жылы аудандық кезеңде математикадан оқушылардың олимпиадасына келген есептерді талдауда жалғастырамыз. Келесі есеп сандар теориясына байланысты есептің шарты. Есептің шартын мұқият оқып, өздеріңізге шарт көруге кеңес беремін. Сонымен есепті талдайық. Бұл жерде бірінші назар салуымыз керек, егер барлық A, B және C сандар тең болса, есептің шартындағы теңдік дұрыс болып шығады, сонымен неке осындай шешімдер жиыны болуы әбден мүмкін. Бұл жағдайды жалпы былайынан белгілі болады, P дегеніміз бір натурал сан, сонымен A да, B да, C да бір P санына тең деп түсінейік. Екінші жағдай, мысалға A мен B тең болсын, және C олардан бір өзгеше сан болсын. Onda есептің шартындағы теңдікті былайынан көшіріп жазуға болады. Екі жағынан ана азайтатын болсақ, онда мынандай теңдік аламыз. Бұл дегеніміз A мен C-ның ең үлкен ортақ бөлгіші C екендігін байқап отырмыз. Сол себепті A санын былайынан өрнектеп жазуға болады. Бұл жерде K дегеніміз қандай да бір натурал сан. Onda осы жағдайға сәйкес мынадай шешімдер жиынын жазуға болады. Бұл жерде C-ны қандай да бір параметрмен алмастыратын болса, осы шешімдер жиынын былайынан белгілеуге болады. Дәл солай A мен C-ның теңдігін қарастырып, және де B мен C-ның теңдіктерін қарастырып, мынадай шешімдер жиынын алуға болады. Үшінші жағдай, ABC сандары бір-біріне тең болмасын, және біз оларды былайынан белгілеп алайық. Онда мына бір теңдікті былайынан көшіріп жазуға болады. Бұл теңдікті мынандай жүйе қылып көшіріп жазайық. Бұл жүйені былайынан түрлендіріп көшіріп алуға болады, немесе сол жағында көріп отырмыз, ортақ көбейткіштері бар, әрбір теңдіктің сол көбейткіштерді жақшаның сыртына алып шығайық. Бұл теңдіктен M, N және D сандары бір-біріне тең екендігін байқаймыз. Ал олай болса, біздің қарастырып отқан жағдайымызда осы үш сан қайтадан бір-біріне тең болып шығады. Яғни бірінші жағдайға қайтып ораламыз. Жалпы үшінші жағдай мүмкін емес екен. Және де бірінші жағдайдағы шешімдер жүйесі екінші жағдайдың дербес түрі екендігіне назар аударайық. Бірінші жағдайда бар болғандығы K бірге тең. Сол себепті есептің жауабына тек екінші жағдайдағы шешімдер жиынын жазайық. Сонымен есеп шықты. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Қош сау болыңыздар.